Түркістан облысы волейбол федерациясының президенті қоғамдық лауазымына Түркістан облыстық сотының төрағасы Тұрысбек Ерболғанұлы Ниетбеков сайланды. Өңірде волейбол спортын дамытуда федерация жаңашылдықтарды енгізуді басты мақсат санап отыр. Тақырып келесі бейне материалда. Волейболдан Қазақстан чемпионатының жоғарғы лигасында өнер көрсететін Түркістан облысының Тұран Динамо командасында бүгінде бірқатар талантты ойыншылар сынға түседі. Былтыр түркістандық волейболшылар жоғары лигада үздік бестікке енді. Тұран Динамо ерлер командасының бас бапкері Владимир Деревянгының айтуынша команданың басты мақсаты жоғарғы лигада жеңімпаз атанып келер жылы волейболдан ұлттық лига командаларына өтуді жоспарлап отыр. Түркістан облысының әкімінің орынбасары Сәкен Қалқамановтың бастамасымен облысымызда түрлі федерациялар құрылып, спортты дамытуға ерекше көңіл бөлінуде. Жиында облыстық волейбол федерациясының сайланған жаңа басшысы Тұрысбек Ниетбеков алдағы кезде өңірімізде жастар арасында волейбол спортын жаңартуда жаңашылықтар енгізетін, Тұран Динамо волейбол командасының жетістіктерге жетуіне бар күш жігерін жұмсайтынын жеткізді. Облысымызда бұдан бөлек волейболдан Тұран Динамо қыздар командасы да өнер көрсетеді. Басқосуға арнайы қатысқан Түркістан облысының волейбол федерациясының вице-президенті, облыстық полиция департаментінің бастығы полиция генерал-майоры Қайрат Дәлбек пен осы қауымдастықтың вице-президенті Түркістан қалалық сотының төрайымы Айгүл Жаңбырбаева да түркістандық спортшылардың жоғары нәтижеге жетулеріне сенім білдірді. Сонымен қатар федерация мәжілісіне облысымызда спортты дамытуға ерен еңбек сіңіріп келе жатқан Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитеті Түркістан облысы бойынша департаментінің бастығы генерал-майор еліміздің жауынгерлік өнер қауымдастығының Түркістан облысы бойынша құрметті президенті Әбілсейт Оразақынұлы Дүйсебаев пен Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Түркістан облысы бойынша департаментінің бастығы генерал-майор Түркістан облысының футбол федерациясының президенті Қақым Дүйсешұлы Қошқалиев арнайы қатысып волейбол федерациясының президентіне сәттілік тіледі. Асқат Мырзахметов, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.